Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? 7 сыныптың қазақ әдебиет сабағына қош келдіңіздер. Сабақтың тақырыбы Мағжан Жұмабаевтың Батыр баян поэмасы. Сабақтың мақсаты әдеби шығарма сюжетінің құрамдас бөлшектерін талдай алады. Олай болса, құрметті оқушы, әдеттегідей ой қозғау әдісі бойынша біз сабағымызды бастаймыз. Мұхтар Әуезовтің мынандай бір пікірі бар екен. Бүгінгі күннің бар жазушысының ішінен келешекке бой ұрып, артқы күнге анық қалуға жарайтын сөз ол Мағжанның сөзі дейді. Осы Мұхтар Әуезовтің сөзіне құлақ асып, біраз ойланып көрейікші. Мағжан Жұмабаевтың қандай дара тұлға екенін осы Мұхтар Әуезовтің сөзінен де білуге болады екен. Олай болса, құрметті оқушы, сонымен Мағжан Жұмабаев кім? Қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы, ақын, ағартушы, педагог, қоғам қайраткері, аудармашы Мағжан Бекенұлы Жұмабаев 1893 жылы солтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. Батыр баян, 90-ның тобы, Жүсіпхан, ертегі, толғау, қорқыт атты поэмалардың авторы. Батыр баян поэмасының ерекшеліктеріне оның романтикалық сипаты, поэмада ауыз әдебиеті дәстүрінің кеңінен байқалуы, ондағы оқиғалардың халық аңызы желісінде құрылуы, шығарманың тарихылығы жатады. Абылай хандық құрған кезең сипатталған бұл поэмада Абылай бастаған батырлардың қалмақтар мен шайқасы, олардың жеңіспен елге оралуы өте әсерлі баяндалған. Мағжан 1923 жылы Ташкентте Мұхтар Әуезовтің пәтерінде Батыр баян поэмасын бір түнде жазып шығады. Сонымен осы поэманың басты кейіпкері Батыр баян кім? Абылай ханның өз заманында аса жоғары бағалаған екі батыр болса, соның бірі Баян батыр. Баян Қасаболатұлы тұтас ғұмырын қазақ жұртының тәуелсіздігі жолындағы күреске арнаған ержүрек батыр. Батырлығымен, тапқырлығымен хан Абылайдың ерекше құрметіне бөленген. Қазақ жоңғар шайқастарына қатысып, Батыр баян атанған. Бұл кісі туралы Шоқан Уәлихановтың еңбектерінде және профессор Зарқын Тайшыбай айтқан. Бұдан басқа қазақтың ұлы ақындары Үмбетей мен Тәтіқараның өлең жырларында халық аузына сақталған Жантай батыр фольклорлық мұрасында батыр есім аталып, ерлігі дәріптеледі. Енді, құрметті оқушы, осы Батыр баян поэмасы туралы қысқаша таныстырып өтсем. Бұл поэмада Батыр баян туралы айтылады. Батыр баян бір сұлу қалмақ қызды тұтқынға алады. Баян қалмақ қызына ғашық болады. Бірақ қыз жақтан ондай сезім болған емес. Қалмақ қызы Батыр Ноянды сүйген. Сол себептен екеуі қыздың отанына қашады. Батыр баян бұл істі туған жерді сату деп есептегендіктен оларды артынан қуды. Қуған кезде Баян қызды оқпен атып, Ноян батырды өлтіреді. Баянның оларға жаны ашығандықтан екеуін бірге жерлейді. Содан кейін Батыр баян Абылай ханның рұқсатымен алмағандығына қарамай, қалмақтарға 100 қазақ жігіттерімен аттанды. Сол соғыста Баян қайтыс болады. Қысқаша Батыр баян поэмасының мәтіні осындай. Енді Батыр баян поэмасының кейіпкерлері, басты кейіпкерлері кімдер? Батыр баян поэманың бас кейіпкері. Ол
қазақ халқының батыры және Абылай ханның ең жақын жауынгері. Ноян бұл Батыр Баянның інісі. Ол өз отанының сатқыны, өйткені Ноян қалмақ қызымен қашып кетті. Поэманың соңында ол Батыр Баянның қолынан қайтыс болады. Ал енді Қоралай бұл жаңағы қалмақ жауынгердің қызы. Олай болса, құрметті оқушы, бірінші тапсырма. Поэмадағы кейіпкерлердің образын таны. Жас баян жауды талай көрмеп еді, сорғалап сұңқардайын төнбеп еді. Майданда жолбарыстай жалғыз ойнап, сан қолға аш бөрдей кірмеп еді. Сол сұлу екен атқан таңдай, бір соған бар сұлулық жиылғандай, торғын ет, шапақтай бет, тісі меруерт, сөздері сусылдырып құйылғандай. Баянның інісі бар 15 жаста, бөрінің бөлтірігі бала Ноян. Ноянның бар ақылы білегінде, билеген асау жүрек, қайнаған қан. Яғни осы бірінші тапсырмада поэмадан үзінді берілген. Бұл тапсырманың дескрипторы поэма кейіпкерлерін анықтайды. 3 балл. Яғни мына жерде кейіпкерлер Ноян, Батыр Баян және қалмақ қызы. Осы поэма жолдарынан осы 3 кейіпкердің образын тануыңыз керек. Олай болса, құрметті оқушы, іске сәт. Бұл тапсырма сізге оңай болады деген сенімдемін. Енді құрметті оқушы, екінші тапсырма. Бұл сұрақтарға жауап жазыңыз. Бірінші сұрақ: Батыр Баян поэмасының кейіпкерлері кімдер? Поэмада қазақ тарихының қай кезеңі суреттеледі? Абылай хан туралы не білесіз? Мына үшінші сұрақты, құрметті оқушы, Абылай хан туралы не білесіз? Яғни Google'дан Wikipedia арқылы Абылай хан туралы біраз деректер айтсаңыздар болады. Төртінші сұрақ: поэманың тақырыбы мен идеясы қандай? Осы екінші тапсырманың дескрипторы сұрақтарға жауап жазады. Сұрақтарға толық жауап беруге тырысыңыз. Бұл екінші тапсырманың балы 4 балл. Олай болса, құрметті оқушы, осы екінші тапсырмаға жақсы жауап жазады деген сенімдемін. Білгенің жөн. Өзіміздің білгеніміз жөн айдары бойынша сюжет дегеніміз не? Сізде сұрақ туындаған шығар, сюжет дегеніміз не екен? Сюжет дегеніміз бұл шығарма ішіндегі білінбей жымдасып кеткен оқиғалар желісі біз сюжет деп атаймыз. Ал енді Батыр Баян бұл поэма. Поэма дегеніміз не? Өмірде болған, не болуға тиіс эпикалық, не лирикалық сипаттағы өлеңмен суреттейтін жанрды біз поэма деп атайды екенбіз. Енді үшінші тапсырма. Бұл сюжеттің құрамдас бөлігін талдау. Өзіңіз білесіз, құрметті оқушы, кез келген әдеби шығарманың сюжетті құрамдас бөліктері болады. Ол жаңағы оқиғаның басталуы, байланысуы, шиеленісуі, шарықтау шегі және оқиғаның аяқталуы. Осының жаңағы біз бірінші сабақ күні болғандықтан ең бірінші жаңағы сюжеттің құрамдас бөліктері бойынша біріншісі оқиғаның басталуын біз анықтап көрсек. Бірінші бөлігі сюжеттес құрамдас бөлігінің бірінші бөлігі. Ол күндер аз қазақ пен қалың қалмақ, қыран мен қара құстай алысқан шақ, баласы Алталаштың Абылайдың астында ақ туының табысқан шақ. Қазақтың батырлары бәрі қыран, сонда да бір батыры жоқ, баяндай тап. Жауының бір жорықта бір сұлуын ер баян алып қайтқан артына сап. Баянның алып қайтқан сол аруы балдырған бөбек дерлік 14 жастақ. Осы тапсырманың дескрипторы, яғни
оқиғаның басталуындағы негізгі оқиға мен кейіпкерді жазады. Жаңағы сюжеттің құрамдас бөлігінің бірінші бөлігі оқиғаның басталуының негізгі оқиға мен кейіпкерді жазасыз. Бұл тапсырма 3 балға бағаланады. Енді құрметті оқушы, Батыр баян поэмасын біз толық оқып шығуымыз керек. Оны біз талдау үшін енді үйге тапсырма сюжеттің құрамдас бөліктерін талдау. Яғни оқиғаның басталуы, байланысуы, шиеленісуі, шарықтау шегі, оқиғаның аяқталуы. Бұл үй тапсырмасы. Дескрипторы хрестоматиядан жырдың толық мәтінімен танысуыңыз керек. Танысып болғаннан кейін барып, сюжет бөліміндегі негізгі оқиғаны жазасыз. Бұл үй тапсырмасы. Құрметті оқушы, бүгінгі сабағымыз сізге қызықты болды деген сенімдеміз. Енді сабағымыздың соңында рефлексия әдеттегідей. Енді құрметті оқушы, Батыр баян поэмасын толық оқып, келесі сабаққа дайындықпен келеді деген сенімдемін. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Кездескенше күн жақсы болсын. Рахмет.